Сәлем достар, бүгін мен сіздерге WeChat'ты қалай сканер жасаймын, соны көрсететін боламын. Міне мысал ретінде маған осындай бір клиентім QR кодын жібереді, и мен WeChat'қа кіремін. Кірген соң, осы жерде жоғары жақта плюсикті басасыздар, и сканировать немесе добавить контакт. Мен сканировайтты басамын, и разрешить деген басам, камераға разрешение берем. И осы жерде разрешение деп тағы да басам, и QR-дың суретін таңдаймын. Таңдап болғаннан кейін бізде осылай болады. Сіздерде осылай QR-ды сканер жасағыңыз келсе, 1 жылдан асу қажет, міндетті түрде WeChat'ыңыз. Мінекей, осылай етесізде окей дейсіз. Досыма көмектесемін регистрация жасауға деп, и back деген басасыздар. И успешная регистрация помощника деп шығады. Осыны скриндап аламын да, и клиентке жіберемін. Осылай сіздерге WeChat'ты сканер жасау керек болса, маған төмендегі комментарийде мен номерім қалдырып кетемін, сол жаққа жазсаңыздар болады. Сканер жасап болғаннан кейін осы скринді мен өзіме клиентке жіберемін. Пайдалы ақпарат болса, маған тіркеліп, лайк бас, комментарий жазып кетіңіздер. Назарларыңызға рахмет.